Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін 10 минутта өте тойымды таңғы ас дайындайтын боламыз. Алдымен ыдысқа сүт құйып, үстіне 2 жұмыртқаны жарып саламыз. Қоспалардың нақты мөлшерін описаниеден көре аласыздар. Үстіне қасықтың ұшымен ғана тұз қосып, шанышқымен жақсылап тұрып араластырамыз. Бір рет жасағаннан сіздерге ұнайды, күнде жасап тұратын боласыздар. Келесі шұжықты 4 бұрышты етіп тураймыз. Ысталған немесе қайнатылған болса да өздеріңіздің қалауларыңыз. Келесі кезекте петрушканы майдалап тураймыз. Қызып тұрған табада кішкене мөлшерде ғана май құйып, осылай барлығын жағып шығамыз. Алдын ала дайындалған сұйықтығымызды құйып, жай отта қақпағын жауып 10 минутқа қойып қоямыз. 10 минуттан кейін үстіне туралған шұжығымызды саламыз. Және де өз қалауларыңызша қызанақ салсаңыздар да болады. Оның үстіне петрушканы саламыз. Қақпағын жауып, тағы да жай отта 5 минут бұқтырамыз. Тәрелкенің көмегімен екінші бетіне ауыстырып, тағы 5 минут пісіреміз. Осымен біздің таңғы асымыз дайын, өте дәмді әрі тойымды болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.